بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قالдарыңыз қалай? Көңіл күйлеріңіз Аллаға шүкір. Құрметті ағайын, құрметті бауырлар, мені Алла Субханава Тағалаға саншы шүкірлер, сансыз мақтаулар болсын. Алла Субханава Тағала Құран-ы Кәрімде айтады, және әрқашан да айтамыз: «Ләйін шәкәртум ләәзиденнәкум, уәләйін кафартум фәинна ғазаби ләшәдид». Егер сендер шүкір етсеңдер, мен еселеп беремін дейді. Шүкір ете білсек. Ал егер сендер шүкір етпейтін болсаңдар, бас тартатын болсаңдар, онда менің азабым қатты деп Алла ескертеді. Міне, кезінде де анау Алаштың арыстары да, мынау абайсында данышпан хакимдер де сол бір халықтың сауатсыздығын, ілімге деген ынта жігерінің жоқтығын көрген кезде осы нәрселерді ескерткен. Көзіңді аш, оян, қазақ көтер басты деп не үшін айтты? Міне, сол біз көзімізді ашып қарауымыз керек. Бұл басымыздағы нығымет өтпестей болмауымыз керек. Міне, сол бүгін ертең мына біздің тәуелсіздік күніміз, айтайын деп отырғаным, Аллаға шүкір етейік осы күнімізге. Бұл жерде екі азаттық бар. Біріншісі рухани азаттық, екіншісі материалдық тұрғыдан азаттық. Біреуі тәнмен болатын азаттық, екінші рух жанмен болатын азаттық. Ал соның ішіндегі ең үлкен азаттық, ол мына рухани азаттық, хурриятул иғтиқад дейді. Біз еркін Құдайға сене аламыз. Ашық ғибадатымызды жасай аламыз. Және еркін түрде мен мұсылманмын деп біз айта аламыз. Аллаға шан шүкірлер, сансыз мақтаулар болсын. Ал енді екінші тұрғысынан әрине бұл оңайлықпен келген жоқ. Біреулер қан төкті, тер төкті. Сондықтан біз Құдайдан сұрауымыз керек. Ауыз бірлік ынтымағымыз керек. Ол отан, ол қашанда ыстық. Сондықтан мұсылмандардың пайғамбарымыз бен оны жақтаушы сахабалар, соңына еруші сахабалардың отаны, өздерінің жеке шаңырағы пайда болған кезде барып, оларға құлшылық ғибадаттар фарыз болып, олар өздерінің істерін жүргізе бастаған. Міне, сол бізге де міне сондай мүмкіндік болды, міне берілді сол мынау тәуелсіздік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? «Ләуля мә хуричту минкә мә харачту» деген. Хижретте Алланың әмірімен Меккені, туған отанын, өскен, туып өскен, кіндік кескен жерін тастап кетіп бара жатқан кезде пайғамбарымыз артына қарап не деді? «Ей Мекке» деді, «мен сенен шығарылмағанда мәхуричту» дейді, «мен сенен шықпаған болар едім» деген. Сондықтан себепсіз мұсылман адам өзінің отанын тастамайды, туған жерін тастамайды. Сондықтан отанды сүйуіміз керек, туған жерді құрметтеуіміз керек. Және пайғамбарымыз сол Мәдинаға барып өзінің екінші отаны, о жерге де бәрекат тілеген. «Аллахумма иджал дифай ма жағалта фи Мәккәта минал бәрака» деген. Е Аллахым, сен Меккеге берген берекетіңнің бұл Мәдинаға екі есесін бер деп тілеген. Еселеп арттырып бер деп сұраған. Сондықтан біз бірінші амандығын, иманды, исламды біз Алладан сұрауымыз керек. Осы отырған әр қайсымыздың ертең балаларымыз, немерелеріміз ашық
күнде тәуелсіз елде намаздарын оқып, оразаларын ұстап, Құдайына мінәжатын қылып жүрсе, міне негізгі бақыт сол. Мақсат өліп кету емес. Сондықтан Омар радиаллаху анху не деді? Ертең өлетіндей ғибадат етіңдер, мәңгі өлмейтіндей қызмет етіңдер дейді. Ғибадатты кешіктірме деген сөз. Ал дүниені, жалған дүниеге ертең кетем деме дейді. Сен еңбек етіп, еңбек сіңіріп кетсең, кімге қалады? Балашағаңа қалады. Сондықтан және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Сен балаңды кедей қып қалдырғаннан, біреуден қол жайып сұрағаннан, оны жағдайын жасап қалдырғаның жақсырақ деген. Бұл мәселе исламда білесіздер, адам өзінің байлығын түгел садақа қып бере алмайды. Үштен бірін ғана берілет, қалғаны балашағасына қалу керек. Міне, исламның қандай даналық, қандай хикмет, хақ дін екендігі осыдан ақ көруге болады. Сондықтан да міне, пайғамбарымыз айтқандай, бұл біздің отанымыз, бізді біреу бір жерден қуып шықпаса, біз шықпаймыз бір жерден. Сондықтан, инша Алла, және басқа да жерлерге берекет бергенде, Алла біздің осы елімізге де берекет берсін. Мұсылман елдеріне де берекет берсін. Мұсылман адамның екі отаны бар. Осын жақсылап біліп аңыздар. Бірінші біздің отанымыз не? Қазақстан. Екінші біздің отанымыз бұл жалпы мұсылман елдері. Үйткені, иннамәл мұминуна иқва дейді. Момындар бір-біріне не? Бауыр. Ал бауырлар, ол отаны бір бауырлардың. Сондықтан сіз араб, мұсылман елдерінің біріне барсаңыз, ол сіздің екінші отаныңыз. Бірақ сіз ұмытпаңыз, өзіңіздің туған отаныңыз бар екендігін. Кіндік кескен жерін қымбат, туып өскен елін қымбат деп кім айтты? Қазбек би бабамыз айтқан. Сондықтан пайғамбар да айтты, не деді? Мен сенен мені шығармағанда, мен шықпаған болар едім деген Меккеден. Сондықтан біз шықпаймыз, біз өш жердеміз, өш жерде қаламыз. Алла соны жеткізсін баршамызға. Қорғаймыз, талай боздақтар кетті, жан пида болды. Біз енді қазір бізге бір атқа мініп қару ал деп жатқан ешкім жоқ, Құдайға шүкір. Сондықтан қазір тыныштық пен халқымызға насихат қылып, жүрген жерімізде адамдарға жол көрсетіп, өзіміз бір нәрседен жамандықтан тыйылатын болсақ, иншалла қоғам түзеледі. 50 жылда ел жаңа дейді. Сондықтан да құрметті ағайын, мынау дұғаларыңызда сол кешегі отан деп, осы туған жер деп, дін деп өткен бабаларға дұға қылуды ұмытпаңыздар. Ертең мынау желтоқсанда сіздер оңай емес көк мұздың үстінде жаңағы әпкелеріміз бен ағаларымыздың жаңағы таяқтың астына түсіп, қорлық көрген күні. Сондықтан дұға қылыңыздар. Алла Тағала олардың жарылқасын, әрине олар мұсылман болды. Сол азаттық көкіректерінде болды олардың. Соны біз Құдайдан сұрауымыз керек. Олардың бұл дүниеде кеткен кемшіліктер болса, Алла Тағала кешірсін. Міне бүгінгі біздің де осындай бір сайрап жерде әңгіме айтып отыруымызға да себеп болды деп біз айта аламыз. Бірінші Алла, екінші сол біздің бабаларымыз, біздің ағаларымыз, әпкелеріміз, міне Алладан дұға тілеуіміз керек ағайын. Дұғаны аямауымыз керек. Жаңа айтты, имамымыз дұға қылғанда дүниеден озып кеткендер, міне оларға Алла рахметсін деп. Сондықтан инша Алла дұға бағыштауды ұмытпаңыздар. Міне бір басымызға төнген бір тауқымет еді ғой ол кезде. Біз не бар алтақ жас дедік ол кезде. Ал олар елді ойлап, жерді ойлап, болашақты ойлап атқан еді. Сондықтан иншаалла құрметті ағайын, міне Алладан сұрайық, Алла бізді амандықта болсын, тыныштық керек ағайын. Сондықтан мынау сахабалардың көрген бейнетін ешқайсымыз көрген жоқпыз. Сондықтан алаңдатушы провокацияға алданбау керек. Тіпті пайғамбарға келді, е Алланың елші қашанға бұлай бұға береміз деп батыр сахабалар кеп айтты пайғамбарымызға. Сонда айтты, жоқ деді.
қашты, тығылды, пысты. Бірақ Құдайдың әмірін күтті олар. Үйткені не істейді, олар әлсіз етті. Ал кейін бұйрық келген кезде не деді? Ал енді міне, күн туды, көшетіндер көшіңдер деді, хижрет басталды. Бұл екінші сынақ болды. Ағайын туыс, туыс жекжат, жекжатың бар дүние мүлкің оның бәрін тастап кету, ол жаңағы ауыр тиді оларға. Сондықтан ғалымдарымыз айтады, отан екі ақ жағдайда тасталады. Тәрк етуге мәжбүрсің сен. Бірінші қашып дейді. Қашқан кезде адам отбасын қорғау үшін дейді. Немесе өзінің ұстаным сенімін қорғау үшін дейді, және өзіне қандай да бір қауіптің төнеріне көз жеткен болса, әділетсіздікті көріп тұрып, сол кезде қашша болады деген. Ал енді екінші жағдай ол талап ету мақсатында. Мысалы, бұрынғы өткен фасиру фил арди дейді, фанзуру. Сендер жер бетін кезіндер, сендерден алдыңғылардың соңы немен аяқталғанын көріңдер деп. Мысалы, Египетке бар пирамиданы көр. Арабстанға бар, Саудияға, ат Самут елінің жаңағы өздерін бір цивилизацияның адамдары деп есептеген адамдардың қалай Құдайдың азабына ұшырап құрып кеткендігін ғибрат алу мақсатында. Екінші сауда саттық мақсатында шығуға болады. А басқадай жағдайда жаңағы мысалы Қазақстаннан Дубайға көшіп бару ол енді мәкрух болады. Сен жаңағы бір тыныштықты туған жолдан ол туған жер тектен тек тасталмайды ағайын. Сондықтан мен Алладан сұрайық, Алла амандығын берсін. Біз өткен